Сәлем достар, мен Бекжан Сабыржанұлы. Біз ел арнаның эфирінде жаңа жоба бастадық. Мұнда жастар өз саласындағы өзекті мәселелерді талқылап, арылғысы келетін стереотиптер мен қалыптастырғысы келетін құндылықтарды ортаға салады. Бұл өзгерісті қалайтын жастар ортасы. Біз бәріміз бір-біріміздің киген киіміне, жеген тамағына, таңдаған жарына, немесе таңдаған дініне, тіпті таңдаған өмірлік серігіне деген бір баға беру отыру бір неміз бар. Құлшын біреудің ба? Біреудің, иә. Яғни зайырлық деген жаңағы бауырымыз айтқандай, әр адамның өзінің таңдауы, еркі. Бұл сізге мен мысалы әлеймін, мен өзім мұсылман болсам мұсылман боламын, атеист болсам атеист боламын деген сияқты. Басқа адамның еркіне, яғни зорламай, оны мәжбүрлемейінше, бұл менің қоғамдағы өзімнің берген еркім. Соны зайырлық қоғам дейді. Ал егер сіз жоқ, бұл мен келіспеймін, мысалы Әли неге мұсылман, неге ол христиан, ол христиан қалай болады, ол аты Әли ғой, немесе ол қазақ қой деген сияқты, қазақ ол мұсылман болу керек қой деп, керісінше менің неме мәжбүрлі түрде өзгерткіңіз келсе, қоғам ретінде мысалы адамдар жинап алып, бұны біздің қоғамымыздан алшақтатайық деген сияқты, сондай бір қадамдар бастаңыз, сонда сіз зайырлық қоғамның шеңберінен шығып кетесіз. Мен мүмкіндікше түсіндіре алдым ба? Иә, түсіндім. Жаңағы сөзі мен жалғастырғым келіп отыр негізінен. Біз зайырлы мемлекетпіз, бірақ зайырлы қоғам емеспіз. Оған жарқын мен сізге дәлел айтайын, не үшін біз зайырлы қоғам емеспіз. Дәл осы подкастыңыз шыққаннан кейін, как минимум 30-40% жаңағы негатив пікір болады. Жазылады, иә. Бұлар өздері мұсылман болып не айтып отыр? Жаңағы бұл мемлекетте бір дін болу керек, жаңағыдай ислам болу керек, қазақ деген мұсылман болу керек, басқа болу керек деген сияқты андай көптеген пікірлер айтылады. Ал екіншіден мына моментке қарайық та, Қазақстанда қанша зайырлы дегенменен жалпы діннің өзінің табиғатында негізі мына hate speech болсын, басқа діндерді аллау, басқа діндерді жоққа шығару деген нәрсе қалыпты жағдай болып қалған. Ал ол жеке сіздің алып қосарыңыз бар ма? Зайырлықты біз жаңағы қоғамдағы нүктеден алып бастадық, бірақ негізі конституциядан бастаған дұрысырақ деп есептейміз да. Өйткені Қазақстандағы барлық заңның үстемдігін білдіретін ол конституция. Яғни бір конституциямыздың, ата заңымыздың бірінші бабы, даже сол секілді Франция үкіметінің конституциясының бірінші бабы болсын да, яғни мемлекет Қазақстан демократиялық зайырлы құқықтық және әлеуметтік мемлекет ретінде таниды. Одан кейін Қазақстанның ең негізгі байлығы ол адам құқықтары, бостандықтары. Вот осы нәрсе зайырлықты дальше бізге анықтап беріп отыр. Яғни адам құқықтары мен бостандықтары бірінші орында. Сондықтан толеранттылық деп келгенде біз өзіміздің діни догмаларымызды, наным-сенімдерімізді біреудің шекарасына кіре отырып, оған орысша айтқанда навязывать етуге, сол дінге шақыруға күштеп болсын, болмаса жасанды жолмен күштеп болсын, яғни hard skills, soft skills пайдалану арқылы белгілі бір деңгейде әрекет ету мақсатты түрде. Вот ол зайырлықтың белгілі бір шекарасынан, яғни шығып кетуге алып келеді деп есептеймін. Себебі әрбір адамның зайырлықтың негізгі принциптерінің бірі, әрбір адамның өзінің еркі бар, ар-ождан бостандығының еркісі бар. Ол атеист болуы мүмкін, жаңағы діни адамда болуы мүмкін, болмаса агностикта болуы мүмкін. Яғни осы нәрселерге келген кезде зайырлықтың осы адамдарды қорғайтын, жалпы адамдардың діндер арасында толеранттылықты қорғайтын рөлі өте жоғары. Мысалға, неге зайырлық ол 20-шы ғасырда бір актуалды тема болды? Соған тоқталатын болсақ, өзіміз білеміз, да? Мысалға Түркия мемлекеті осы 30-шы жылдары толықтай зайырлы мемлекет болып айнала бастады. Қарапайым 34-шы жылы қателеспесем, например, Түркияда оған дейін жұма күні ол қазіргі біздің демалыс күні болатын еді. 34-шы жылы келеді, Григориан календарын енгізіп күнтізбесін, яғни жұманы дағы демалысты жексенбідегі демалысқа өзгереді. Сол кездегі адамдар үшін бұл радикалды әрекет болып саналатын. Бірақ кейіннен келе бұл мемлекетке адамдардың комфортын өмір сүруіне, экономикалық қарым-қатынастарды орнатуына, экономикалық дамуға и өсімге алып келетін бірден бір құрал ретінде, яғни көрінді, өзінің жемісін берді. Дәл сол секілді, мысалы Гандидің өзінің бір зайырлықты енгізудегі арманы ол
Индияны білеміз, бізге қарағанда қаншама дінге, наным-сенімге, догмаға, құдайларға бөлініп кеткен бір мемлекет, бірақ сол мемлекеттегі тұрақтылықты сақтап тұратын бірден бір құрал ретінде, инструмент ретінде олар Ганди ол зайырлықты көрді. Сондықтан жаңағы біздің зайырлы қоғамға келе алдық па, келе алмадық па деген сұраққа келгенде бұл бір нақты жауап беретіндей келдік келмедік дейтіндей жауап ала алмаймыз өкінішке орай. Себебі жаңа айтып өткендей әрбір мемлекеттің зайырлықты орнатудағы жолы әртүрлі. Яғни Францияның жолы ол басқаша, Американың жолы ол басқаша. Сол секілді кемализм деп атамыз да, Ататүріктің жолы ол басқаша, Гандидің жолы басқаша. Сондықтан біз олардың жолын алып Қазақстанға қоя салып, біз зайырлы мемлекет болып кетуі керекпіз деген ол қате түсінік. Яғни зайырлықты біз өзіміздің, мысалға оның өзі европалық, яғни адам құқықтары жөніндегі сот бар, ол әрбір мемлекетке қатысты, мысалға діни мәселелерге қатысты келген сұрақтарда нені ескеру керек екенін атап өтеді. Яғни мемлекеттің тарихын, философиясын, мәдениетін ескере отырып, соған сәйкес зайырлық шеңберінде шешім шығару керек деген адам құқығын қорғау кезінде. Сондықтан менің ойымша, яғни осы мәселелер, яғни зайырлықты қалыптастыруда Қазақстандағы өте маңызды, және ол эволюциялық тұрғыда дамитын, модернизацияға ұшырайтын бір мүше ретінде қарастыру керек біз зайырлықты, менің ойымша. Қиын бір андай ауыр түсіндірме болған сияқты. Қарапайым түсіндіру керек шығармыз, иә, жалпы зайырлы қоғам толеранттылық, иә, шынымен де өз сенімінді басқа біреуге тықпаламау. Одан бөлек дін ғана емес бұл жерде, жалпы сенім дегенде бар ғой, біреу мысалға сенеді, немесе біреу атеист, екінші адам. Иә, сол сияқты жаңағы әйел мен еркектің арасына келген кезде де, күйеу мен әйелдің арасына келген кезде де отбасындағы толеранттылық деген сияқты. Сол бір аражігін былай ашыратып, аражігін ашып бір сондай бір картинка жасау керек сияқты мына жерде нақты не екенін. Иә, оны біз жаңағы Американы, Түркияны, басқа елдерді біз салыстырсақ қазір шынында көп нәрсе бір түсініксіз болып қалатын сияқты болып тұр да маған. Негізі түсінікті болу үшін жаңағы сөзін жалғастырып кетейін. Қазақстан өзіміз айтамыз, жаңа 30 жыл болды тәуелсіздігімізді алғанымызға, біз жаңағы батыстық дискурсты, жаңағы нарративті тез-тез жаңағы тықпалағымыз келеді қоғамға. Бізде оқыған азаматтар бар, мысалы тырнақшада айтайық, қаймақтар бар мысалы. Олар өздерінше жаңағы қоғамға бір үйреткісі келеді, бірақ өкінішке орай қоғамда жаңағы ақпараттық түсіндіру жұмысы жүргізілмегеннен кейін, білім сапасының төмен болғаннан кейін бізде қоғам әлі де жаңағы дәстүрлі қоғамның құндылықтарымен жүр. Яғни кішкене әлеуметтану ғылымына біраз әлеуметтік ғылымның тарапынан түсіндіріп өтейін. Қоғам жалпы әртүрлі нерге бөлінеді, мысалы түрге. Соның ең нақты бір түрі ол заманауи қоғам, яғни модерн бір қоғам, және дәстүрлі қоғам болып бөлінеді. Дәстүрлі қоғам көбінесе жаңағы аграрлық қоғамның бір несі, өнімі. Өйткені өзіміз білеміз, ауылда көбінесе жаңағы мал шаруашылығымен, жаңағы егіншілікпен айналысады. Сол адамдардың жұмысы біртекті болғаннан кейін олардың өмір сүру салты біртекті. Яғни сіздің киіміңіз менің киімім сияқты, сіздің дастарханыңыздағы тамақтар менің дастарханымда тамақтар сияқты. Ал заманауи, яғни модерн, олар көбінесе жаңағы индустриализациядан, жаңағы ғылыми прогрессивті, технологиялық прогрессивті неден сатыдан өткен қоғамдарды айтады. Солар көбінесе зайырлы қоғам саналады. Неге? Өйткені мысалы қазір өзіміз білеміз, прогрессивті жолда біз келе жатырмыз. Жай ғана мысалы супермаркетпен салыстырып өтейін. Сіз супермаркетке барған кезде мен алған тауарларды алмайсыз міндетті түрде, дұрыс па? Сіздің өзіңіз талғамыңыз бар, вкусыңыз бар. Сол сияқты қазір дінде бір супермаркет сияқты супермаркетке айналып кетті. Неге? Өйткені қазір нарықта әртүрлі діндер бар. Бұрын мысалы сіз мысалы 18-ші ғасырда немесе 17-ші ғасырда дүние келсеңіз, мысалы 21-ші ғасырдың басына дейін сіздің ұрпағыңыз немесе сіздің ата-бабаларыңыз барлығы бір діннің несінде болды, сарынында болды, бір діннің жолында болды. Бірақ 21-ші ғасырда мынау жаһандану біздің шекарамыз ашылғаннан кейін, интернет біздің өмірімізге келгеннен кейін біз әртүрлі альтернативті дүниетанымның көзқарасының бар екенін көріп жатырмыз. Сондай ақпарат келгеннен кейін, әртүрлі құндылықтар келгеннен кейін, мысалы сіздің ұнатқан құндылығыңызды мен ұнатпауым мүмкін мысалы. Сол үшін бір біздің қоғам бір нарықтық бір қоғам айналып кетті. Бұрынғы кезде діндер бір территорияда тек қана ислам діні өмір сүрді, басқа бір территорияда тек қана христиан діні өмір сүрсе, қазір бір территорияда мысалы ақшының өзіне жүздеген
дін өмір сүреді. Тіпті Қазақстанның өзінде 18 конфессия ресми түрде тіркелген. 18 конфессия. Енді қараңыз, 18 конфессия тіркелген, мына кісілерге айтсаңыз, мысалы, 18 конфессия бар. Соны қайсын таңдайсыз деген десеңіз, әр түрліміз 18 конфессияны таңдауымыз мүмкін. Бірақ біздің қоғам әлі де жаңағы дәстүрлі қоғамнан көшпегеннен кейін, мына 30 жылдың ішінде жаңағы біз мүмкіндігінше өзіміздің жаңағы таңдап қойған дінімізді басқа барып жүруге, мәжбүрлеуге тықпалауға тырысудамыз. Мысалы, жоқ, сіз сен мынау дәстүрлі дінде болу керексің деген сияқты. Бірақ зайырлы қоғамда ондай емес. Зайырлы қоғамда мен сіздің еркіңізді, таңдау еркіңізді сізге беремін, сіз таңдау еркіңізді маған бересіз. Жаңағы киім мәселесін айтқан сияқты, жаңағы тауар мәселесін айтқан сияқты, дін мәселесі де бұл нарықтық бір мәселеге айналып кетеді. Түсіндірген сияқтымын, иә? Иә. Супермаркетпен түсіндік бәрін. Қазақстанда бұл да бір теория сондай. 3834 діни бірлестік бар екен. Өткенде ислам ішінде 2695, православие 345, католик 88, протестант 592, Иехова куәгерлері, жаңа апостолдық шіркеу, Кришна санасы қоғам, иудаизм, бахаи, буддизм. Енді көп айта берсек. Бас аяғы сол 3000-нан асады, 4000-ға жақын. Жалпы бұл діни бірлестіктер, діни бірлестіктер, 3800 діни бірлестік, бірақ 18 конфессия. Жаңағы 3800-18-дің арасында бөлінген. Мен айтып тұрған жоқпын, барлығымыз келіп исламнан бас тартайық. Яғни ислам жаман деген сияқты нәрсе айтып тұрған жоқпын. Бірақ қазіргі уағызшылардың, имамдардың мойын жаңағы иықтарына үлкен бір жүк артып тұрмын. Бұл нарықтық неде айтады ғой, маркетинг. Яғни сіз өз дініңізді қалай көрсетесіз, пиарын. Мысалы, енді журналистік тілмен сөйлесек, солай қоғам сіздің дініңізді таңдайды, құрметтейді. Ал егер сіз дініңізді өкінішке қарай, қоғамымызда әртүрлі өзекті мәселелер бар, соның бірі жаңағы тұрмыстық зорлық-зомбылық. Біз жаңағы зайырлық дегенде бір діннің айналасында тоқталып қалып жатырмыз. Бірақ зайырлық дегенде біз ең бірінші маңызды нәрсе ол заңның үстемдігі ғой. Яғни бүкіл мәселе заң аясында шешіледі. Біз уағызбен емес, адамдарға заңның бар екенін, заңды әйелді де еркекті де бірдей қорғайтын түсіндіре білу керек бізді. Яғни заң оған қарсы екенін, зорлық-зомбылықтың отбасының ішінде де, қоғамда да, яғни заң аясында ол қылмыс екенін білу керек та. Білгеннен кейін, яғни зайырлық осы догмаларды, белгілер, адасушылық, наным-сенімдерді бір реттеуші құрал ретінде бұл жерде бізге жұмыс атқарып отыр негізі. Сондықтан да, яғни зайырлықтың батыс әлемінен орын алып, яғни біздің бүкіл әлемге тарап жатқан мақсаты да сол, өйткені дінді шыны керек бір инструмент ретінде пайдалану оңай болып кетті көп адамдарға. Яғни адамдардың, халықтың білімі, саяси білімі, экономикалық, ғылыми білімі, одан бөлек критикалық ойлау деңгейі төмен болған кезде, яғни адамдарды белгілі бір наным-сенімменен, болмаса рас бір историяларменен өзінің айтқанына, айдауына жұмсауға, болмаса белгілі бір тапсырмаларды орындатқызуға, еріп кетуге, жаңағыдай белгілі бір салт-дәстүрлерді жоққа шығаруға, яғни ата-анасына қарсы шығуға, бұның барлығы ол обаста сол дінге бірінші келген адамның, ол тек ислам дін емес басқа да діндер де болсын да, яғни критикалық ойлауының төмен болуы нәтижесінде, яғни қоғам дайын болмағаннан кейін біз дайын емес қоғамды біз қалай реттей аламыз? Яғни заң аясында біз норма қойдық, сен біреуді қол көтерсең, яғни сен сотталасың, болмаса ол қылмыстық әрекет, сол арқылы біз реттей аламыз. Яғни зайырлық дегенде бірінші біз заңның үстемдігін, сөз бостандығының, прессаның бостандығын, адамның өз таңдау еркі бар екенін, ешкімге мәжбүрлі түрде, яғни дінді, болмаса басқа идеяны, яғни ол дін болмасын, басқа да бір өзінің ойын жүзеге асыру мақсатында оған ойына жүктеуге, осының барлығы, яғни тоқтау салынатынын адам білу керек. Бірақ мен былай айтам, тіпті қоғам әлі зайырланбады деп есептеген күннің өзінде бізде, былай біздің айналамызбен салыстырған кезде қазақ қоғамы негізі салыстырмалы түрде зайырлырақ деп есептесек болады. Посткеңестік мынау. Посткеңестік орталық Азия посткеңестік елдермен салыстырғанда Қазақстан әлдеқайда алда, менің ойымша прогрессивті түрде. Ол біздің қоғамдағы жаңағыдай өзіміз сияқты мысалға прогрессив
жаңағыдай азаматтарға мүмкін ол жетпейтіндей болып түйілуі мүмкін да, бірақ негізінде қазақ қоғамы белгілі бір оны енді ашық айту керек та жаңағыдай. Түсінікті. Яғни мынандай дискурс бар да, дін және прогрессив, яғни немесе дін және ғылым бір біріне қарама қарсы қою, немесе дін және ұлт бір, бұл негізі дұрыс емес дихотомия да, дұрыс емес салыстырулар. Өйткені өзіміз білеміз 90-шы жылдарда Қазақстан жалпы қоғам ретінде біз әртүрлі кризиске ұшырадық, әлеуметтік жаңағы экономикалық кризиске. Бірақ шыны керек оны мойындауымыз керек, дін келіп көп мәселеден қорғады бізді. Мысалы үлкен ағаларымыз мысалы да отбасыда мысалы ішті жаңағы зорлық зомбылық болды деген сияқты, кейбіреу жаңағы дін қабылдап немесе кейбіреуінің балалары ислам дінін қабылдағаннан кейін бұл мәселелер әлсін тыйылды. Яғни алып келіп ол ислам бізге тек қана жамандық әкелді деу мүмкін дұрыс емес мәселе да. Сосын ұлт мәселесінде біз қорқамыз, ойбай біз ислам дінін қабылдасақ ұлттық болмысымыздан жоғалтып аламыз ба деген сияқты. Жоқ, бірақ былай қарасаңыз әрине басымызбен айтады ғой бір слепая вера дейді ғой, бір соқыр бір сеніммен беріліп кетсек әрине жоғалтып алуымыз мүмкін, бірақ егер бір саналы түрде бір келсек, саналы бір жаңағы зайырлы тұрғыда, яғни білім ғылыммен бір ұштастыра алсақ, бұл діннің керісінше бір пайдасынан зарарынан пайдасы көп десе дей аламын. Ал бірақ бұл дихотомия қайдан шықты десек, мысалы неге ғылым дін, неге прогрессивизм және регресс? Өйткені бұл дихотомия негізі мынау ағартушылық заманнан шықты. Тіпті мынау сөз ағартушы деген сөздің өзі бұл негізі бұл батыстық дискурс, жаңағы бағдарламаның басында айтып кеткендей, бұл ағарту деген, ағарту сөзі не? Ол неден ағартады? Қараңғылықтан ағартады. А қараңғылық деген не? Ол мысалы қараңғылық орта ғасыр деп, мысалы бұл батыстың дискурсы, батыстық тарихи дискурс. Бізде орта ғасыр кезінше алтын ғасыр деген бір немен дефиниция берілген, анықтама берілген. Неге? Өйткені керісінше жаңағы бируниларымыз, әл-фарабиларымыз, барлық хорезмилеріміз, барлық біздің ғалымдарымыз мен деген орта ғасырдан шыққан. Ал керісінше Еуропа мемлекеттерінде бұл қараңғы дәуір деп аталған. Сосын 19-шы ғасырда бұлар айтады, бұл қараңғы дәуір немен келді? Жаңағы діннің ықпалынан келді дейді. Жаңағы шіркеудің ықпалынан, жаңағы папалардың ықпалынан, жаңағы шіркеу өкілдерінің ықпалынан бүкіл жаңағы ғылым, білім деген Галилео, мысалы Коперниктің тағдырларын білесіздер да. Сосын бұдан біз ағартамыз дейді. Яғни қара дәуірден біз ағартамыз, ағартушылық бір движение дейді ғой, бір қозғалыс пайда болды. Бұл қозғалыс не дейді? Былай салыстырады. Егер дін бар болса, демек регресс бар, прогресс жоқ дейді. Сосын әлеуметтанушылар әсіресе зерттей келе, шынымен сондай ма дейді да? Дін қашан ғана осы қоғамның несінен былай платформасынан қашан айырылады, мысалы қашан дін институт ретінде кетеді мысалы біздің өмірімізден деген кезде зерттей бастады. Егер қоғам ғылыми тұрғыда, технологиялық тұрғыда, экономикалық тұрғыда прогрессив толды, яғни дамыса, сол кезде адам дінге мұқтаж болмайды дейді. Яғни бұл нені көрсет? Ғылым білім дінге қарсы деген сияқты бір дискурсты алып шығады ортаға. Бірақ бір ғана бір исключение бар, мысалы Америка Құрама Штаттары дамыған мемлекеттердің қатарына кірсе де ең діндар мемлекеттердің қатарында да табылады статистикалық тұрғыда. Бұл неге деген сұраққа өкінішке орай нақты бір жауабын ешкім бере алмайды. Бірақ бұл дінді ғылымға қарсы қоюдың қажеті жоқ. Яғни бұл дін мен ғылым бір бірімен унисон, яғни бір бірімен гармониялық тұрғыда өмір сүре алады, егер біз оны біз саналы түрде, ғылыми түрде, яғни оқып тоқып шынымен өзіміздің тұлға бойымызбен қабылдасақ қана бұл бізге бір пайдасын тигізеді. Ал егер жоқ, менің достарым мына ортам діндар екен, мен де солардың қалып қоймайыншы, солармен бірге діндар болайыншы десек, тек қана жаңағы исламда бұл тақлиди иман дейді, яғни тек қана біреуді имитация арқылы көріну үшін, иә, имитация арқылы дінге келсеңіз әрине бұл зардабын тигізуі мүмкін. Неге? Өйткені сіз оның байыбына бармадыңыз, сіз оны дұрыс зерттей алмадыңыз, сіз мысалы көптеген дәстүрлі ислам ұстанатын, дәстүрлі дегенде жаңағы енді тек қана өзінің ағаларынан немесе бір бауырларынан естіп алған адамдармен сөйлесеңіз, барлығын айтатын сөздері бір біріне өте ұқсас. Как будто сіз мысалы бір ортада отырасыз, сөйлесесіз бір адаммен, келесі бір ортаға барасыз, как будто кешегі сол адаммен сөйлесіп отырған сияқтысыз. Неге? Өйткені ол адам да жаңағы адамның айтқанын қайталай береді да. Өйткені өзі оқымаған, әртүрлі кітаптар оқымаған, әртүрлі кітаптар оқымағаннан кейін не естиді, соны дәлме дәл соны жаңағы трансляциясын жасайды. Сол үшін біз көбінесе жаңағы зайырлы қоғамға келеміз, зайырлық мәселесіне. Зайырлы деген не? Ол алуан түрлілік. Яғни сізге неше түрлі мүмкіншілік, яғни альтернативті баламалы білім түрін берген сайын, сіз зерттей келе, егер дінге, жаңағы қытайға айтамын, саналы түрде келсеңіз, бұдан ешбір
қоғам, ешбір қоғам, қазақ қоғам болсын, Америка қоғам болсын, ешкім зардап шекпейді. Ал егер сіз керісінше жаңағы қоғамның бір итермелеу арқылы дінге келсеңіз, немесе ойбай мен біреулермен араласқым келеді деген сияқты, солардың көзіне көрініп қалайыншы, мен де бір жұмаға барып келейін деген сияқты, тек қана сондай мәселемен дінге келсеңіз, артқа кетіп қалатын қоғам. Егер прогрессивті қоғам болуымыз келсек, әр адам жеке саналы түрде дінге келу керек. Егер саналы түрде. Иә, әрине. Иә, дінге келу керек емес. Акцент саналы түрде. Саналы түрде, иә. Дінге келу керек саналы түрде. Яғни келесіз бе, келмейсіз бе, өзіңіздің шаруаңыз, яғни. Қалай келеді, соған байланысты дейсіз ғой. Біз мүмкіндігінше, керісінше өзімізге жүгірту керекпіз. Яғни оқыған азаматтар жауапкершілігі мол болу керек. Неге? Өйткені біз осылай ортада жиналған сайын, бай жай ғана ағам айтты екен, немесе бауырым айтты екен емес, шынымен ғылыми кітаптар оқып қана бір-бірімізге таласып, сөз таластырсақ, сол кезде ғана дамимыз. Сол кезде ғана біз бір алға жылжимыз. Яғни сол кезде ғана зайырлы қоғам орнайды. Яғни бір-біріміздің құқығымызды құрметтейтін, бір-біріміздің көзқарасымызды құрметтейтін, бірақ әрбіріміз өзіміздің көзқарасымызды қала алатын бір жағдайда болуымыз керек. Сол кезде бұл барлық мәселе өзімен өзі шешіліп кетеді мәселе. Түсінікті. Бұл енді түйіндеуге келетіндей сөз шығар, иә? Мен енді айналамда бір-бірімізбен өте ұйысып жүрген мұсылман да, атеист те, христиан да, жаңағыдай немесе басқа да бір нәрселерге сенетін азаматтар көпшілік, енді көбісімен араласамыз. Сол бәрімізді әртүрлі сенімде болсақ та, бірақ ұстап тұрған бір тетік бар екен. Өте мощный тетік. Бәріміз бір қазақтың баласымыз ғой деген. Кішкене сәл келіспеймін. Қазақстанда тек қана қазақтар емес қой. Жоқ, біз енді бірақ мына жерде айтқан ғой. Бұл жерде идентификация мәселесі бар тоже. Яғни саяси қазақсың ба, немесе ұлт ретінде этникалық қазақсың ба? Біз барлығымыз азаматтық қазақ, азаматтық. Саяси дегенде енді мемлекеттік тұрғыда қазақ болуымыз керекпіз. Яғни орыс болсаңыз да, яғни қазақи дәстүрлерді, құндылықтарды құрметтей білу керексіз, және өзіңіз де құқықтарыңызды ешкім таптауға рұқсат бермеуіңіз керек. Болды. Жоқ, енді андай мәселе ол жерде. Егер орыс болса, ол христиан болса, сіз қабылдай аласыз ғой. Әрине, әрине, әрине. Енді именно қазақ христиан яки қазақ атеист болса, қоғам қабылдаймайды. Сондықтан ана ортақ байланыстыратын жағдай. Бір қазақтың баласымыз ғой деп отқан сол ғой енді. Иә, егер жалпақ тілмен. Иә, жалпақ тілмен айтқан кезде. Жалпы айтылған ойлар негізі келсем, тағы бір айтып кететін нәрсе, жалпы жастар үшін қазіргі кезде қоғамдағы ең маңызды нәрсе діннен бұрын өзінің зайырлықтың негізгі фундаменті, адамдардың фундаменттік, яғни фундаменталды құқықтарын біле білуі маңызды деп есептеймін. Одан кейін сөз бостандығы, прессаның бостандығын, ой еркіндігі, діни наным-сенімнің бостандығын, яғни қоғамда бар екенін сезіне білу. Ең бастысы ол сезіне білу, яғни комфортно өмір сүре білу қоғамда. Одан кейін оны критикалық тұрғыда қабылдай алғаннан кейін, заңның үстемдігі бар екенін білгеннен кейін, екінші этап, яғни адамдардың өзінің рухани даму жағымен әркім өзі айналыса білу керек. Алып қосар жоқ. Екі нәрседен қашу керек деп ойлаймын жалпы. Егер сіз барған қандай да бір орта, араласып жүрген орта жек көрушілікке шақыратын болса, біріншіден, және бір нәрсені бұзуға шақыратын болса, ол жерден міндетті түрде қашу керек деп ойлаймын. Өйткені кез келген дін, бұл қанша жерден қаншама адамдар бізге дейінгі барлығы айтып жүр, бейбітшілік пен адамгершілікке шақырады дейді. Және осы ережеден таймауымыз керек. Егер дәл сол екі бейбітшілікке шақырудан, егер қандай да бір дін солынан аттап жатқан болса, және адамды жаман көру, жек көру сияқты нәрсеге сізді зұлымдыққа шақырып жатқан болса, онда қашу керек одан. Махаббатпен жаратқан адамзатты сен де сүй, ол оны жаннан тәтті. Адамзаттың бәрін сүй бауырым деп, және хақ жол осы деп әділетті. Яғни адамзаттың бәрін сүй керек біз. Яғни қандай діні болсын. Иә, оның дініне, ұлтына, тіліне, сеніміне. Иә, ең бастысы сіздің жеке ісіңізге араласпаса, сізді мәжбүрлемесе, сізді экономикалық тұрғыда бопсаламаса, немесе алдамаса, жаңағы неше түрлі құйтырқы амалдармен. Егер сіздің денсаулығыңызға зиян тигізбесе, егер сіздің бостандығыңызға шектемесе, олармен еркін түрде тен тұлға ретінде араласуыңыз болады.
Рас. Айтатын әңгіме көп қойдыңыз ғой басқа. Жарайды. Ал қосар жоқ. Осымен тәмам. Қымбат достар, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.